Сан-Паулада Volkswagen зауытының жұмысшылары шеру өткізіп жатыр. Олардың айтуынша, германиялық компания дайын автомобильдерді клиенттерге жеткізетін жүргізушілерге жүк көлігін жалға беру тәртібін өзгертейін деп отыр. Мұндай жағдайда жүк тасушы машиналар жекелеген транспорттық фирмаларға беріліп, мыңдаған адам жұмыстан айырылуы мүмкін. Алайда Volkswagen өкілдерінің мәлімдеуінше, шерушілердің келісімде көрсетілген құқықтары мүлде бұзылып отырған жоқ.